Қарғандылық джаз бэнд Қостанайда өтетін халықаралық джаз Боманд фестиваліне барады. Өнер доласында жүлделі болу үшін даярлық жұмыстарына кіріскен топпен біздің түсірілім тобымыз жүздесіп қайтты. Николаев өзінің кәсіби мерекесі пианист күнінде де жұмыста. Ол да өзінің әріптестері Қарағанды Биг Бэнд музыканттармен бірге алдағы гастрольге дайындалуда. Бұл жолы өнер тобы Қостанайда өтетін халықаралық джаз фестиваліне барып, отандық және шетелдік қатысушылармен бірге өз өнерлерін көрсетеді. Қарсыластарынан озық шығу, тек жеңіске жету алдағы мақсат. Үндестік жүйелі орындау, бір арнада тоқсу, әрбір аспап оркестрін ортақ әуенде белгілі бір рол атқарады. Бұл ретте пернесін басып, әуенін әуелетер музыкалық аспаптармен фортепиано озық тұр. Музыканттар мен орындаушыларға дыбыс динамикасын кенеттен және біртіндеп өзгертуге мүмкіндік береді. Бенді жетекшілік етіп отырған Михаил Николаев 12 жылдық тәжірибесі бар музыкант, білікті өзісінің шебері ашық жарқын адам. Оның оркестрдегі музыкант әріптестері Михаил Николаевтың өнердегі қабілетінен бөлек адами қадыр қасиетін ерекше бағалап сүйсіне пікір білдірді. Михаила мы работаем уже. Михаилмен бірге жұмыс істеп жатқанымызға 15 жылдай уақыт болды. Ол өте керемет адам, мейірімді, жанашыр және әрқашаны нағыз пианист сияқты көмекке келеді. Жалпы фортепианоның пәрмені күшті, оркестрдегі рөлі ерекше. Біріншіден импровизациялық және сүймелдеу барысында нақ аңғарылады. Сондықтан үлкені топтарда негізгі музыкалық құралдар ретінде контрабас, гитара және фортепиано қолданылады. Музыкалық аспаптың әуенің қажет тауқымда ойната білу үшін жылдар бойғы тәжірибе, музыканы түсіне білу және әуенмен үндес болу аса маңызды. Және бұл ретте Қарағанды Биг Бэнд ұжымы бүгінде танымал. Музыканттар ойынын бағалайтын көпшілікке тамаша көңілкей сыйлай білетін топ. Бұл топтың басығасында білікті музыканттардың болуы да ұжымның беделін биіктетуде. Ну это серьезный процесс. Бұл күрделі процесс. Біз алдымен материалды зерттейміз, содан кейін шағын топтар ретінде даярланамыз. Одан әрі жалпы командадан даярлық бастаймыз. Ең қызықтысы концертке 2 апта қалғанда бағдарлама дайын екенін көргенде басталады. Бұл тамаша және шығарманы ойнап, бірлесе дайындалған сайын туынды әдемі әсерлі болып шығады. Бақыт Құлматуова, Зұлхарна Исмахаев, Николай Шевелев, 5-ші арна.